Барлықтарыңа ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бүгін мен, Нурс. Так, короче, достар, біз бүгін бочкасын сатқан аккаунттарды көретін боламыз. Егер де осы видеоны ұнаса, каналға тіркеліп, лайк басып отырыңдар. Осы видеоның аяғына дейін көріп, өз бағаларын беріп кетіңдер. Ал егер де осы видео ұнамай жатса, дизлайк баспай қойыңдар. Ал біздің ең бірінші айдиміз осы болады. Уровень 100, ебать! Мынау ютубер, лайк 99, 999, ебать, ошалеть! Еба, почти ойнап келе жатқан бері пропуск ала беріп отқан. Мынада бүйрек бар ма өзі? Бір бүйрек бар деп қоясың. Мынау сеті, осы сет загрузить етпегенмін, если че. Мынау гильдиясы Гарена, өзі лидер, ебать! Гарена, ошалеть! Мынау енді аккаунт потолок, потолок аккаунт мынау. Енді қалай осы үшін лайк баспайсың, а? Қалай баспайсың? Қалай, қалай, қалай? Ал міне, біздің екінші айдиіміз осы болады. Короче, осы аккаунт вип деген ник, 99 999 лайк, потолок, 81 уровень ба, бәрі бір, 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 ошалеть! Барлық пропуск алынған. Вип деген гильдияда өзі лидер. Мынау сеті, рейтингтен эксперт, рейтингтен мастер. Еба, сезон 13-ке үшін ғой рейтинг. Бұл рейтингтен сезон қанша, 14 па, сондай. Короче, 14-ке шейін жеткен. Ал біздің міне екінші аккаунтымыз осы аккаунт болады. Оның нигі Сұлтан Прос. Короче, осы аккаунт, қызыл штаны бар. Осы 66-шы уровень, 11 000 лайк, еба, 55 000, потолок, потолок, потолок! Мынаның бүкіл денесін сатып жіберген ғой, өз өзін сатып жіберген бе, немене білемін. Бұл рейтингтен сезон білмеймін, 18 ба, сондай. Ал мынанікі, ой, шатасың. Короче, сондай, өзі лидер Босу Прос деген гильдияда. Короче, осы аккаунт нормально. Ал енді біздің видеомыз өз мәресіне де жетті. Егер де видео ұнаса, лайк басып, тіркеліп отырыңдар. Бәріне давайте.